Ассалаумағалейкум қазақ елі. Армысыздар. Сіздермен бірге рахым. Тұлғасы биік, тура биік, біліп жүрейік. Каналға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып өтеміз. Жаныс Сұғайұлы, Төртқаранның Құламанның Амантайы, Амантайдан көшімбет тармағынан әйгілі аталарымыздың бірі, тұсында туыстаған, ата аңызға айналған қасиетті Түркістандағы Есі қазақтың игі жақсыларының зиратына мәңгілік тыныш тапқан Елшібек Сардардың ұрпағы. Көшімбеттің сұлу да ақылды келіншегі Анар даланы қатар жайлап отырған қазақ қалмақтың жиі бола беретін шапқыншылығының бірінде қалмаққа олжа болып кетеді. Көзгене батыры маты жаудан жеңгесін қайтармақ болса, ел ішінен қостаушы табыла қоймапты. Бірде біз әкетеміз, бірде қалмақ қармап кетеді. Қатын кетті деп қан төгемесін деуші керауыздарды табылады. Маты батыр болса, қатын кеткен жоқ, азаматқа бергісіз анар кетті. Анар кеткен жоқ, ағамның қанынан жаралған балаң кетті. Балаң кеткен жоқ, соңыма ерген қарам кетті деп жалғыз аттанып, ауылдан аяғы ауыр күйінде кеткен жеңгесін алып қайтады. Сол жылы туылған бала Елшібек атанады. Анардың одан соңғы балалары Анар аталығы болып кетеді. Сол Сардар Елшібектен Өтен, Болат, Маңат, Мұрайет арасы, Болаттан Алтай Атығай туады. Алтай Сардар өз тұсында қазіргі Ырғызбен Арал арасын жайлап, қыста Қуаңдарияға дейін барып қыстаса керек. Жаныс Сұғайұлы 1769-1867 жыл аралығында өмір сүрген. Ырғыз өңірінде туып өскен, елі басқару ісіне ерте араласып, билік құрған адам. Табиғаттан ақылды әрі шешен, болмысында әруақты, сүйегіне біткен әділдігі бар. Жанысты халық дана би деп атаған. Ол кісі әділдігі жайлы ел аузында әңгімелер көп. Жаныс Сұғайұлы жеті атасының бәрі би болған, текті тұқымнан шыққан. Өз басы 13 жасынан бастап билік айтқан үздік даналығымен қатар батыр да әділетті болған. Әділетсіз билер мен хандарға қарсы болған. Бұл жөнінде ел аузында әңгіме көп. Мысалы, Жаныстың туған інісі Арыстан мен бір жылқыға даулы болған Аман деген кісі Жанысқа жүгінеді. Жаныс би дауды Аманның пайдасына шешеді. Туған інісі Арыстан наразы болады. Сонда Аман: ұлы Ырғыз қайрақтыдан емес алыс. Жер еді көріп жүрген бұрын таныс. Тепектеп тор төбемен барғанымда тайымады әділдіктен қайран Жаныс деп еліне айта барыпты. Осыған орай ел аузында тура биде туған жоқ, әділ болсаң Жаныстай бол деген сөз мақал болып қалады. Жаныс би түтін салығы бойынша 1000 жылқысы бар байға да 3 теңге, жалғыз сиыры бар кедейге де 3 теңге салған үшін әділетсіздігін айтып патшаның қызын боқтаған көрінеді. Оны бәймен би патшаға хабарлап, Жаныс биге 500 қой айып тақтырыпты. Халық өз еркімен Жанысқа көмек ретінде 1000 қой жинап беріпті. Жаныс би дүние салғанда ел оның мазарын туыстарына салғызбай, құрметіміз болсын деп халық қолымен тұрғызған. Сол мазар қазір Темірастау өңірінде қасиетті орынның бірі болып саналады. Жаныс би ресейлік патша үкіметі құптаған мөрі болған. Мөр өткен ғасырдың 50-60 жылдарына дейін сақталған. Жаныс би кесенесі жергілікті халық Қызылтам деп атап кеткен. Кесене қазіргі уақытта қасиетті орынға айналған. Ұзақ жолға шығатындар тілек шарапат күткенде әулие би атасының мазарына келіп, әруағына бас иеді. Сырқаттар түнейді. Ата-баба әруағына тағзым. Видеоның соңына дейін көріп тамашалағандарыңызға рахмет. Әлі талай алда қызықты видеолар болады.